Күріш алсақ деп жатырмыз. Өзі туған жеріміз Қызылорда болғасын. Күріші бар, тарысы бар, талқаны бар. Күрішін алуға келдім. Қызылорда күріші ең жақсы күріш біздің Қазақстан бойынша. Негізі Қызылорда аймағы Ақмарзан күрішінің несі отаны ғой. Күріш алуға кетіп күріш алдық. Енді ауылдың табиғи жаңағы өнімдері бар ғой, овощтары бар, қауындарымыз дегендей. Балығы бар Қызылорда. Ол жердің күрішіне еш жердің күріші жетпейді. Дақылдардың бәрі тәтті. Қызылорда Астанадан мыңдаған шақырым алшақ орналасқан. Сыр елінің ерекше өнімдерін алу үшін елордалықтарға сонша шақырымды артта қалдыру міндетті емес. Кейде Қызылорда өзі келіп тұрады. Еліміздің тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай ұйымдастырылып отқан облыстар жәрмеңкесін алғаш боп бастайтын Қызылорда облысы. 50-ден астам өндірушілер 380 тонна өнім алып келген. Ол әрине жармалар, көкөністер, жемістер, бақша өнімдері, ет, балық, бал және тағы да басқа. Облыстың әрбір ауданы өзіндік ерекше өнімдерімен танымал. Оңтүстік аймақтан кез келген өнімді табуға болады. Көкөністер және бақша дақылдарын өсірумен Жаңақорған және Шиелі аудандары танымал. Арал мен Қазалыдан балық пен ет көп шығарылса, облыстың барлық дерлік аудандарында, соның ішінде орталық аудандарда күріш егіледі. Қызылорда облысының ең танымал өнімі ол әрине күріш. Облыстан күріштің әртүрлі сортынан 75 тонна өнім алып келінген. Және оның бір келісінің бағасы 160 теңге. Негізінен 45 өнім түрі келіп тұр. Сонсын дегенде біздің елдің мақтанышы ол деген ақ күріш. Сондықтан сол ақ күрішімізді алып келіп отырмыз. 75 тоннаға жуық келіп отыр. Бұрын енді негізі маржан күріші өзіміздің жаңағы облысымызда шығарылған маржан күріші өндіретін еді. Қазір деген сұранысқа байланысты ресейліктің жаңағы селекция шыққан сорттары лидер, янтай деген новатор деген сорттарымыз бар. Қазір фаворит деген сорттар келіп жатыр. Титан, фиш деген сорттар. Одан бөлек енді өзіміздің жаңа селекцияны шығарған сорттарымыз келесі жылы беріледі деп отырмыз. Биылғы жылы Қызылорда облысының 80 мың гектар жеріне күріш егілген. Қазіргі уақытта ол дақылды жинау жұмыстары жүргізілуде және 10 қазанға дейін аяқталады деп жоспарланған. Айта кететіні, жәрмеңкеге тек жаңа өнімдер алып келінген. Былтырғы жылмен салыстырғанда егістік көлемі 4000 гектарға азайғанымен, өнімділікті арттырудың арқасында өндіріс көлемі керісінше арта түскен. Және қызылордалық күріш материгіміздің бірнеше елдеріне экспортталуда. Күріш негізінен, айтайын, Ресей Федерациясы бар, Таджикстан, Түркменстан, Армения, Азербайджан, Афганистан, Пакистан деген мемлекеттерге, өзінің арасында Еуропа мемлекеттеріне де соқа экспортқа шығарылады. Жылына 40 мың тоннадай ақ күріш жаңағы сол экспортқа жіберілді. 2016 жылы Қазақстан күрішпен 100% қамсыздандырылған. 2011 жылдан бастап өндірістің артуына байланысты, бұл өнімнің импорттық көлемі 27-ден 3% дейін төмендеген. Өндіріс көлемі 2010 жылы 92 мың тоннаны құраса, 2015 жылы 165 мың тоннаны құраған. Соның арқасында облыста балық өңдеуші зауыттардың саны 3-тен 8-ге көбейген. Демек енді Қызылорда облысының сауда ресурсына балықты да қосуға болады. Ал жәрмеңкеге оңтүстік аймақтан келген өнімдер қол жетімді бағамен сатылуда. Жәрмеңкеде тек күрішке ғана емес, сонымен қатар Арал теңізінің балықтарына да үлкен кезек. Соның арқасында облыста балық өңдеуші зауыттардың саны 3-тен 8-ге көбейген. Демек енді Қызылорда облысының сауда ресурсына балықты да қосуға болады. Ал жәрмеңкеге оңтүстік аймақтан келген өнімдер қол жетімді бағамен сатылуда. Облыстық жәрмеңкелер тек бұл жерде ғана емес, сонымен қатар Хан Шатыр сауда ойын сауық орталығының жанында 10 қазанға дейін өткізілмек. Келесі қонақтарымыз Алматы облысы.